Дәстүрге айналған тамыз кенесінде бір қатар маңызды мәселелер талқыланды. Оның бірі Шалғайдағы ауылдарды кен жолақты интернет жүйесімен қамтамасыз ету жайында. Алғашқы болып сөз алған облыс әкімінің орынбасары Ренат Мұхаметқали бүгінде өңірдегі 50 елді мекенде антенна діңге құрылыстарының жұмысы жүргізіліп жатқанын, 2026 жылға қарай ауылдарды 4G интернетпен қамту 100% көрсеткішті құрайтынын атап өтті. Бүгінгі таңда облыстағы 427 мектебі немесе 98.6% жоғары жылдамдықтағы интернетпен қамтамасыз етілген. Оның ішінде 155 білім беру ұйымы Starlink байланыс жүйесі бойынша интернет желісіне кең жолақты қолжетімді пайдаланады. Өткен оқу жылына қорытынды жасалды. Білім саласында жағымды жаңалықтар аз емес. Мәселен, биыл мемлекеттік білім беру грантын иеленген түлектер саны артып отыр. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 200-ге артық. Білім басқармасының басшысы Айман Ибраеваның сөзінше, болашағын IT машина жасау саласымен байланыстырғысы келетін талапкерлер саны аз. Мониторинг выбора профессии показал, что мамандық таңдау мониторинг көрсеткенде, биылғы жылы мектеп бітірген 4250 түлектің тек 10% машина жасау және инженер мамандығына, ал 7% IT саласын таңдаған. Бұл көрсеткіш біздің облысымыз үшін төмен, себеп Қостанай өңірі республикамыз бойынша машина жасау орталығы болып саналады. Регион сегодня это центр машиностроения. Кенесте еңбегімен көзге түскен ыбырай ізбасарлары да марапатталды. Олардың арасында Дина Макушева бар. 30 жыл білім саласына қызмет еткен ол бүгінде Кеншілер шаһарындағы оқу орны басшысы. Ол инклюзивті ортаны дамыту мақсатында іргелі жұмыстар атқаруда. Мәселен, мектеп қабырғасына құрылған инклюзия кабинеті үздік деп танылып, 1 миллион көлеміндегі грантқа ие болған. Эмоции переполняют в ожидании. Сахнаға шығып, марапатқа ие болатынымды күтудемін. Аздап қобалжып тұрғаным да бар. Алдағы жоспарланған мақсат көп. Оның бәрі мектептің материалдық-техникалық базасын жаңарту, балаларымыздың жайлы мектепте оқуына жағдай жасау. Тамыз кеңесінің форматы бұрынғыдан өзгерек. Ұстаздарға біліктілікті арттырып, тәжірибемен бөлісуге арналған 30 шақты секция өткізілді. Биылғы кеңесте жасанды интеллект, цифрлық инновацияларды білім беру саласында қолдану тақырыбы талқыланып жатыр. Өмірдің әр саласында, соның ішінде білім саласында осы жасанды интеллект пен инновациялар қалай қолданып жатыр, оның тиімділігі қандай, сол мәселелерді біз көтереміз. Және оқу жылын алды болған соң, оқу жылының жаңа оқу жылының қарсаңында болғандықтан, біз оқу жылының жаңа қандай ерекшеліктер, қандай проблемаларға назар аудару керек, сондай мәселелерді көтереміз. Ал республикалық тамыз кеңесі 21 тамыз күні Астана қаласында өтетін болады. Валерий Тошев, Қарагөз Мақатова, Алау.